Добрый вечер. Сегодня у нас будет тема мотивация, то есть как смотивировать себя на изучение иностранного языка, то есть русского языка, так как для нас является русский язык иностранным языком. Я хочу дать вам мотивацию. Здравствуйте. Вообще, откуда нужно брать мотивацию? Здравствуйте. Вообще, со знанием языка, русского языка, вы можете получить более интересную, высокооплачиваемую работу, чувствуя себя свободно в путешествиях. Получить образование за границей, узнавать самую свежую информацию в сфере вашей деятельности, читать многие новые книги, бестселлеры на русском языке и смотреть фильмы тоже на русском языке. Поэтому между пониманием, что вам нужно учить русский язык, первыми реальными действиями могут пройти годы, да? Вот вы можете ходить и откладывать свое время, откладывать и думать, что в этом году начну летом, начну с понедельника, начну после того, как все это пройдет, да? Но время будет идти, и вы не сможете начать изучение русского языка. Көбісіне орысша түсініксіз шығар, мен қазақша айтайын иә сіздерге. Мотивацияны тіл үйрену үшін қайдан алу керек? Мысалы, сіздер орыс тілін үйренуім керек еді, менің жұмысыма керек еді дейсіздер, бірақ понедельниктен десем, бүгіннен бастайын, жоқ, жазда үйренейін, отпускте үйренейін, демалыс күндері бастайын, немесе осындай бір проблемамды бітіріп алған соң бастайын деп ойлайсыздар да, сонымен уақыттарыңызды өткізіп аласыздар. Сондықтан негізі орыс тілін, как и любой иностранный тілді үйренерден алдын, сіздер бір серьезный қадам жасап, сондай бір аса бір дайындықпен дайындалу керек деп ойлайсыздар да, а ол негізінде олай емес. Тілді үйренуге ешқандай бір дайындық керек емес. Ең бастысы ол мотивация, мақсат, алға қойған мақсатыңыз және бастай бересіз тілді үйренуді. Мен ол тілді үйрену үшін, мен оны бірнеше жылдар бойы үйренуім керек деген ой болмау керек сіздерде. Өйткені сіздер оны қазір осылай жүріп, сіздер біраз уақыттарыңызды жоғалтып алуларыңыз мүмкін. Сіздерге мен алты ең қарапайым қадамдарды айтып кетсем. Мотивация ретінде. Саламатсыз ба? Например, да, мотивация дегеніміз ол бір нәрсені мақсат қою, да, бір нәрсеге, мақсатқа қарай ұмтылу дегенді білдіреді мотивация деген. Мысалы, сіз азанда ерте тұра алмайсыз, сіз сондай түске дейін ұйықтайтын адамсыз, мүлде ерте тұра алмайтын адамсыз. Бірақ сіз сағат 8-де бір мемлекетке ұшуыңыз керек, және сол бір шетелге, иә, мысалы, шетелдегі өзіңіздің армандаған бір қалаңызға ұшуыңыз керек самолетпен. Билеттеріңізді алып қойғансыз, иә. Сағат 8-де тұру сіз үшін бір уже мотивация. Мен 8-де тұрып ұшам, бірақ 8-де тұра алмайтын адамсыз сіз. Сағат 8-ге сіз өзіңіз армандаған қалаға ұшу сізге уже мотивация беріп, сіз төсектен тұрып ерте дайындаласыз, дұрыс па? Мен сатып алғанмын билетті, мен үлгеруім керекпін, және мен сол мемлекетке ұшып баруым керекпін дейсіз. Сонымен сізге бір мақсат, иә, дұрыс па? Сол сияқты сізге де
Мысалы, или бір жағдай болады да, сіз неге баруыңыз керек? Собеседованияға баруыңыз керек, жұмысқа қабылдауға. Сізге ол жерге міндетті түрде орыс тілін білу керек. Орыс тілін, қазақ тілін, мысалы, ағылшын тілін айтпай қояқ, орыс және қазақ тілін көп жерде сұрайды, жетік меңгерген болу керек. Должен свободно разговаривать на русском и на казахском языках, деп айтады, дұрыс па? Сол үшін сіздер сол собеседованиядан өте алмай қаласыздар, дұрыс па? Сіз өзіңізге мақсат қоясыз, болды, мен армандаған жұмысыма жете алмадым, значит, мен осы орыс тілін енді үйреніп бастауым керек. Адамға не түрткі болады? Адамға сол қиын жағдайға өзі тіреліп қалған соң, өзіне сол моментте керек болған кезде тіл үйрену, сол кезде адам ойланан бастайды. Не үшін мен осы уақытқа дейін осы тілді үйренбедім? Бірақ кез келген адам, кез келген адам, мысалы, уақыт таба алады, дұрыс па, тіл үйренуге. Мен осындай бір жерде жұмыс істеймін, менің қолым бос емес, менің осынша бала шағам бар, немесе мен 24 сағат бойы жұмыстамын дегеннің өзімен, өзіне адам уақыт таба алады, өз қойған мақсатына, дұрыс па? Сондықтан кез келген нәрсе сіздерге мотивация болу керек. Жұмысқа тұру, собеседованиядан өту, өзіңіз армандаған жұмысыңызға орналасу, өзіңіздің армандаған оқуыңызға түсе алу, оның барлығы сізге мотивация болады. Сондықтан да тіл үйренуде мотивацияны осылардан, қарапайым нәрселерден алу керек. Жалпы мотивация дегеніміз өзіңіздің мақсатыңызға ұмтылу және өзіңіздің арманыңызға жету, мақсат қою. Орысша керек екен дейді. Орысша айтқанымызды қалап жатсыздар ма? Жарайды. Вообще мотивация – это желание сделать что-либо, стремление к цели. Вы наверняка можете вспомнить хоть один пример того, когда у вас была сильная мотивация сделать что-либо, да? Вы, например, мечтали куда-то поехать, например, или сбросить вес, выиграть в олимпиаде, выиграть в конкурсе, да? Что вам дает мотивацию? Вы думаете, так хорошо, что когда будет отлично, если я выиграю, да? Будет отлично, если я устроюсь на любимую работу, будет отлично, если я к лету похудею. Вот эти все примеры будут вам служить мотивацией. Почему и вопрос, да? Во многих случаях вот вы не смогли пройти собеседование, и мотивация у вас уже падает. Почему падает наша мотивация? Потому что вы обычно сталкиваетесь с негативом, негативным опытом изучения языка. То есть вы начали изучать язык, да, например, русский язык, вы записались на тот курс, на этот курс, вам не нравится, и вы перестаете изучать русский язык, правильно? Ну, учитель не понравился, или не понравилась методика, которую вам преподавали именно на этом курсе. Орысша керек екен. Қазақша айта берейін, онда сіздерге мысалы, да? Не үшін мотивация, адамда мотивация түседі. Тіл үйренуге мотивациясы не үшін жоғалады, иә? Мысалы, сіз бастадыңыз, мақсат қойдыңыз орыс тілін үйренуге, сіз бір курсқа жазылдыңыз мысалы үшін. Болды, мен бүгіннен бастап орыс тілін үйренемін, мен алдыма мақсат қойдым, мысалы, бір айда, екі айда, немесе бір жылда мен орыс тілін жетік меңгеруім керек деген мақсат қоясыз да, бір курсқа жазыласыз. Ол курста сізге мұғалім ұнамауы мүмкін, немесе методикасы ұнамауы мүмкін, немесе сіздің бір барып, ол жерге барып келіп үйренуіңіз керек, сіздің уақытыңыз болмауы мүмкін. Сіз мысалы 24 сағат жұмыс істейсіз, немесе 18 сағат, бір екі күн жұмыс істеп, бір күн демаласыз, және сіздің графигіңізбен тура келмейді. Сонымен мотивация деген осындай жағдайларда түсіп кетуі мүмкін. Мен алдыма мақсат қойдым, мен тіл үйренуді бастадым, бірақ
менде сондай-сондай жағдайлармен сіз қайтадан ол тілді меңгермеуіңіз мүмкін, дұрыс па? Сондықтан осындай жағдайларда мотивация түседі, бірақ адам әрқашанда өзі мотивация, бірінші орында өзі адам мотивация болу керек. Және сол тілдерді, мысалы мен кез келген бір жаңа тілді үйренуден алдын, бір қараймын да адамдарға, мысалы, қандай керемет е, бір адам өзінің ана тілінен басқа тілді жетік меңгерген, мысалы, таза сөйлеп тұрады, мысалы, ағылшынша, орысша, немесе түрікше, я, қытайша, француз тілінде болсын, испан тілінде, жапон тілінде, қытай тілінде болсын, сіз қызық қарайсыз, я, бірақ не үшін мен үйрене алмаймын деп ойлайсыз? Не үшін менің де солай аяқ қолым бар, көзім бар, тілім бар деген сияқты, бірақ не үшін мен үйрене алмаймын деп ойлайсыз? Және сол адам сізге мотивация болу керек. Оның да жұмысы бар, оның да проблемалары бар, оның да отбасы бар, оның да оқуы бар деген сияқты, бірақ ол тілді үйренді ғой. Мен одан қай жерім кем деген ой болу керек сізде. Сосын сол адамнан мотивация алып, сіз тіл үйренуге бастайсыз, тіл үйреніп бастайсыз. Және тіл үйреніп бастаудың өзі де бір қадам болды, я? Және екінші қадам ол еңбек ету. Қадам қойғаныңыз аз, өзіңіз еңбек етуіңіз керек. Өзіңіз оқуыңыз керек, өзіңіз ізденуіңіз керек, өзіңіз жаңа сөздер жаттауыңыз керек, дұрыс па? Сол кезде сіздерде бір уже екінші қадамға бір сәл деп өзіңіздің арманыңызға сәл деп болсын қадам жасаған боласыз. Құр мақсат қою ғана бір не болып саналмайды, я, уже жетістікке жеттіңіз деген сөз емес. Сондықтан өзіңізге байланысты көбінесе, және әрине мұғалімдерге де байланысты сізге үйретіп жатқан. Менің айтайын дегенім, орыс тілі әрқашанда керек тіл. Орыс тілі ол халық аралық тіл. Және де мына жерде 22 адам отыр екен. Сұрақтарыңызды қоя берсеңіздер болады. Біздің курсқа қатысты, орыс тіліне қатысты кез келген сұрақтарыңыз болса, қоя берулеріңізге болады. Мен сізге жауап беруге дайынмын. Сіздермен бір сағат бойы тікелей эфирде боламын. Сондықтан кез келген сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Мен жалпы өзім, біз қазір Назар Education болып курсымыз логотипі өзгерді. Өзгеріп жатыр. Тілді неше жасқа дейін үйренуге болады дейді. Ол тілді мен бір белгілі жасқа дейін үйренуге болады деп ойламаймын. Өйткені мен өзім, мысалы, түрік тілін білемін да, мен түрік тілін өзім 18 жасында үйрендім да. Ол алдын мүлде білмеген тілім, сосын өзім меңгердім, өзіме керек болғандықтан. Сол үшін тіл үйрену жасқа қарамайды. Біздің курста өзімнің топтарымда, мысалы, 60-65 жасқа дейін біздің оқып үйренушілеріміз, білім алушыларымыз бар. Өте өзім қызығамын да соларға, мен де солардың жасына келген кезде бір жаңа мақсат қойып, өзім басқа тілдерді үйренуге, сонда бір солардан ол да маған мотивация да ол кісілерден маған, мысалы, айтады, көп біз алдымен курсқа жазылған кезде біз бірінші сабағымыз танысу сабағы болады да, біз бір-бірімізбен танысамыз. Білім алушылармен. Сол кезде топта танысу болады ғой. Әр түрлі жастағы нелер бар, білім алушылар бар. Соның арасында 50, 55, 60, 65 жасарда мен білім алушыларды өзім көрдім. Сондықтан ол жасқа байланысты деп ойламаймын. Ол кісілер айтады. Мен бұрыннан бері осында орыс тілін үйренуді армандағанмын дейді да бір әйел. Өте қызықтым да сол кісіге. Ол айтады,
Мысалы, мен жас кезінде осындай бір оқуға түсалмай қалдым, әлі арман болып қалды дейді да. Бірақ мен қазірге дейін неше түрлі курстарға қатысып, мен тамақ пісірулерді, салаттар пісіруді, және осы сіздердің орыс тіл курстарыңызға жазылдым. Бір орында тоқтаған жоқпын дейді. Немерелерім бар, келіндерім бар, бала шағам бар, пенсиядағы адаммын дейді да. Бірақ мен алғары ұмтыламын дейді. Әрқашан спортпен айналысамын дейді, тіл үйренумен айналысам, кітап оқумен айналысам дейді. Неге осындай, біздің үлкендеріміз осындай болса, мен қатты қуанамын. Өйткені біз соларға қарап үлгі аламыз, дұрыс па? Бір апа айтады да, тоже 60-тан жоғары жасы, мен немерелеріме сабақ үйрету үшін осы курсқа жазылдым деп айтып жатыр да маған. Орыс тілін үйрену үшін, орыс тілінде оларға сабақ үйрете алмаймын. Өзім алдын орыс тілін меңгермегенмін, бірақ мен оларға грамматикасында, бізде грамматика курс әрі сөйлеу топтарынан тұрады да. Ол жақта екі түрлі мұғалім сабақ береді. Ол айтады, грамматикасын былай сабақ үйретуге өте қиналамын дейді да немерелеріме. Соларға үйрету үшін курсқа жазылдым дейді. Көрдіңіздер ма, қандай мотивация, е? Оларға, ол кісіге өзінің немерелері мотивация. Соларға мысалы, мен білмеймін деп айтудың, мысалы біз үшін үлкендер кішкентай езімізде барлық нәрсені білу керек болып белесетеміз, барлық сұрақтарымыз соларға қоямыз, олардан үйренеміз, сол үшін бізге үлкен кісілер мотивация беріп жатқан кезде, біз жастар одан ары қарай ұмтылып, олардан да көп әрекет істеуіміз керек. Сондықтан осындай мотивация болатын жағдайлар өте көп. Келесі сұрақ, цифрларды қалай үйренуге болады дейді. Я, мысалы, біз орыс тілінде цифрлар 20, 30, мысалы, ц әріптерінен тұрады, е? Мягкий знак болады. Осы ең қиындық тудыратын сөздер, сандар орыс тілінде. Өйткені қазақ тілінде ц, сосын мягкий знаққа қатысты. Көбісі нелер, бізде сөздер жоқ қой, дұрыс па? Аз. Қазақ тілінде. Сондықтан орыс тілінде сөйлеген кезде осы сандарда осындай қиындау әріптер болған соң көбісіне қиындық туғызады, е? Сандарды сөйлеу. Ол үшін тілді жаттықтыру керек. Ең бірінші орында. Сіздің тіліңіз үйренбейді ондай сөздер айтуға күнделікті. Тек қазақша сөйлейсіздер, бірақ ондай әріптермен құралған сөздерді аз сөйлейсіздер. Сондықтан сіздер бірінші орында жаттығумен айналысуларыңыз керек, тілді жаттықтырумен. Мысалы, қалай айтуға болады? Бірінші, дұрыс жазылуын білулеріңіз керек, дұрыс па? Қалай дұрыс жазылады? Соны жазып алып, күнделікті сіздер қайталап жүрулеріңіз керек. Дват цать, трит цать. Жазылу солай болады да? Соны сіздер бірінші жазылуымен жайлап тіліңіз жаттықтырып үйренулеріңіз керек. Мысалы, десять, двадцать, тридцать, сорок, пятьдесят, шестьдесят, семьдесят, восемьдесят, девяносто, сто. Осылай жазылады, да? Мен жазылу бойынша айтып жатырмын. Сосын, десять, двадцать, тридцать, сорок, пятьдесят, шестьдесят, семьдесят, восемьдесят, девяносто, сто. Осылай сіздер кейін оңай айтатын боласыздар. Сол үшін алдымен тілдеріңізді жаттықтырып, қалай оқылуымен оқып, солай сіздер тезірек сандарды сөйлеп үйренесіздер. Өте қиын болады, я, ол мүлдем орысша сөйлемейтін адамдарға. Сондықтан оның оңай тәсілдері ол қайталап күнделікті өзіңіздің тіліңізді жаттықтыру. Сақтап қойыңызшы дейді, жарайды. Бір жарым айда свободно сөйлеп шықтыма алдыңға қатысқандар. Менде бір білім алушы болды. Жасы 45-те примерно. Өзі бала бақшада жұмыс істейді. Может, қазір ол көріп отқан шығар, я? Біздің нелеріміз, эфирлеріміз қалдырмайды. Ол мүлдем орысша сөйлей алмайтын еді, өте қиналатын еді. Акцент енді әрине барлығында бар. Даже орыстарда да бар орысша акцент, я? Сөйлеген кездегі акцент. Ол кісіде де болды, бірақ
ол өте еңбекқор адам екен көрініп тұрды. Біз жалпы курсқа жазылған кезде біз кітаптар береміз сыйлыққа, оқуға, мотивациялық кітаптар, грамматикалық кітаптар, сөздіктер, соларын барлығын қалдырмай оқитын еді. Және басында сөйлемде құрай алмайтын еді. Мен сөйле тобында өзім сабақ беремін. Есімім Сүймебаева Мадина Сайдақбаровна. Мен сол кісіге өзім сабақ берген кезде ол өте қиналатын еді басында. Мен сұрақтар қоямын, ол жауап беруге қиналады. Мен оған айтам, қазақша айтыңыз, мен сізге аударуға көмектесемін деймін. Сосын ол өзі сөйлейтін болды. Өзі меңгеріп, сабақта тапсырмаларды мүлдем қалдырмай, барлығын уақытында орындап жүріп, сол кісі, сол әйел өте жақсы меңгеріп шықты. Соңында өте жақсы отзывтар қалдырып, сіздерге рахмет деп, мен ары қарай дамытамын деп, өте жақсы орыс тілін көтеріп алды. Шынымен де, жауабыңызға рахмет. Как у вас дела? Спасибо, у меня все хорошо. Маған да қызық, бір жарым айда анық үйреніп шығуға боламын. Күнде платный ма дейді? Иә, біздің курсымыз платный. Біздің менеджерлерімізге жазсаңыздар, сіздерге толық информация беретін болады. Күнде прямой эфирге шығып тұрсай дейді. Біз аптасына бір рет, жексенбі күні шығып тұратын боламын. Қалдырмай прямой эфирлерді көріп тұрсаңыздар болады. Әр эфирге шыққанда мен сіздер үшін жаңа тақырыптар таңдайтын боламын. Және осы жерде қай тақырыпты қозғауымды қаласаңыздар жазып кетулеріңізге болады. Мен сол тақырыпқа дайындалуға міндетті түрде тырысамын. Қалай қатысамыз дейді? Курсқа қатысу үшін біздің осы дайректке жазсаңыз болады осы парақшамыздағы. Сізге менеджерлер хабарласып, бағасын, жалпы толық информация беретін болады. Бастапқы деңгейде қандай сабақтар үйретеді дейді. Қандай сабақ болғанда? Біздің өзіміздің методикамыз, ол біз арнайы дайындалған видеолар, орыс тілі грамматикасын қазақ тілінде үйретіп, әрине ол орыс тілінде грамматика, мысалы орыс тілі өте қиын тілді, грамматикасы қиындау болып келеді. Сондықтан сіздерге видео арқылы мұғалімдер, орыс тілі мұғалімдері үйретіп, орыс тілі грамматикадан бөлек топ, және сөйлеу тобы бөлек болады. Және аптасына осындай бір рет дүйсенбі күндері жабық парақшада курсымыздың бір орыс тілі мұғаліміміз сіздерге фильм талқылайтын болады. Фильмді бірге тікелей эфирде талқылайсыздар. Алдын ала 3-4 күн алдын сіздерге қандай фильм көру керек екен барлықтарыңыз, сіздер мұғалімдеріңіз айтатын болады. Сол фильмді көріп, өздеріңіз орысша түсінгендеріңізді бірге мұғаліммен талқылайтын боласыздар. Ақшама дейді, иә. Барлық бағасы жайлы сіздер немен менеджерлерге жазсаңыздар болады, офлайн курс бар ма? Біздің курсымыз онлайн өтеді. Ниеттенсеңіз үйреніп аласыздар. Иә, әрине. Ең бірінші ниет керек, еңбек керек. Бүгінгі сабақты сіз өткізесіз бе курс оқушыларына дейді. Иә, адамның өзіне байланысты. Иә, сабақ қалай өтеді? Сабағымыз онлайн өтеді. Және жаңа айтып кеткенімдей, бізде грамматиканы бөлек мұғалім үйрететін болады. Сөйлеу тобында сіздер тек қана сөйлесу практика ретінде мұғаліммен кез келген бір тақырыпта. Мен өзім тақырыптар 6 апта бойына тақырыптар жасап қойғанмын. Бірінші тақырыптан соңғы тақырыпқа дейін сол тақырыптар бойынша өзіміздің күнделікті өмірде көп қолданатын тақырыптар бойынша нелер тапсырмалар болады. Және сол тапсырмалармен сіздер сол тапсырмалармен мұғалім тапсырмаларын орындай отырып, сөздік жаттай отырып, орыс тілдеріңізді дамытатын боласыздар. Тақырып ол барлығымызды қызықтыратын бір сұрақ, қалай тез үйренуге болады деген дейді. Қалай тез үйренуге болады? Қызықтырып қойдыңыз ғой. Иә, өте қызық біздің курс. Сондықтан жазылуға кеңес беремін.
ол бар жарайды. Негізі, неге ауыр фильм ұсынасыздар дейді. Ол фильмді мұғалім таңдайды. Жалпы бізде көбінесе мотивациялық фильмдер, жалпы солай өзіміздің арнайы сіздерге арналған нелеріміз бойынша, программа бойынша фильмдерді ұсынатын боламыз. Ауыр деп айта алмаймын, арасында комедиялар да бар, қызықты фильмдер де бар. Арасында ауырлар болған шығар, әрине, бірақ ол орыс тілін үйренуге именно бағытталған жақсы фильмдер. Кеңес беремін сондықтан. Здравствуйте. Падеждерді біздің алдыңғы эфирімізде, біздің екінші парақшамызда онлайн орысша үйреткен болатын, және ол IGTV-де сақталып тұр. Содан көрсеңіздер болады. Кітап туралы неге жауап бермедіңіз? Бізге ешқандай кітап берген жоқ, мен ақшасын төлеп болған курстан. Кітаптар ма? Электронный вариант кітаптар жіберген шығар сізге? Солар айтып жатырмын. Электронный кітаптар міндетті түрде барлықтарына жіберілген. Оқуға арналған кітаптар. Может, сіз байқамай қалған шығарсыз, көріп шықсаңыз болады. Қырғызстанда үйренуге үйренсем болады. Иә, бізге әлемнің кез келген жерінен жазылсаңыздар болады. Өйткені біздің сабақтарымыз онлайн өтеді. Кез келген жерде жұмыс істеп, кез келген жерде жүріп, сіздер тіл үйренулеріңізге болады. Сол жаңа тақырыпты айта кетейін, қалай тез үйренуге болады орыс тілін деген. Орыс тілін тез үйрену үшін, жаңа айтып кеттім, мотивация болу керек адамда, және біздің курсқа жазылу керек. Өйткені біз сіздерге арнайы тақырыптар, арнайы методика бойынша жасағамыз. Солардың барлығын толық оқып, тапсырмаларды орындап жүрсеңіз, тез үйренуге болады. Оның еш қиындығы жоқ. Барлығы өзіңізге байланысты. Толқан, сіздің мұғаліміңіз кім? Соған жазсаңыз болады, сізге жібереді. Жарай ма? Электронды кітаптарды. Өзіңіздің мұғаліміңізге. Сіздер байқамаған шығарсыздар, міндетті түрде барлығына жіберілген. Егер сіз өшіп кеткен болса, мұғалімдеріңізге жазсаңыздар, басынан жібереді, жарай ма? Өйткені көбісі оқып жатыр кітаптарымызды, оларға өте ұнап жатыр. Біздің топтарда бір-бірлерімен тажы білім алушылар талқылап жатыр. Кім қай бетке келді, кім қай жерді оқып жатыр деп. Қайдан қатталса болады? Қалай жазылса болады деген шығар, е? Біздің дайректке жазсаңыз, сіздерге менеджерлер міндетті түрде толық информация беріп, сіздерді жазып қояды курсымызға, сосын сізді топқа бөлетін болады. Я, курстарыңыз күшті, маған ұнайды, грамматиканы өте жақсы түсіндіреді, мектептерде балаларды осылай оқытса екен деймін дейді. Рахмет сізге үлкен, осындай бізге шын мәнде көп жақсы отзывтарымыз бар, оны отзыв парақшасынан көрсеңіздер болады. Барлығына ұнап жатыр курсымыз, мектептерде де осылай оқытса екен дейді. Өйткені бізде арнайы методикамен дайындалған видеолар грамматиканы, сондықтан өте оңай. Қиын тілді өте оңай етіп үйретудің тәсілдері. Ол видеолар, видео сабақтар. Ол видео сабақтар еш жерде жоқ, тек қана біздің курста. Сондықтан өте қызықты үйренуге. Малика күшті түсіндіреді. Біздің Малика деген мұғаліміміз бар.
оңды өте күшті отзывтары бар, өте жақсы білікті мұғалім. Біздің мұғалімдеріміздің барлығы жоғары дәрежелі, барлығы мен мақтан аламын. Өте білімді, өте жақсы адамдар. Сондықтан курсқа жазыла берулеріңізге болады, еш қорықпай. Менің есімім Мадина. Мадина Сайдакбаровна. Мен сөйлеу тобында мұғаліммін. Разговорный тобында, орысша сөйлеп үйрету тобында мұғаліммін. Мадина Сайдакбаровна. Сондықтан еш қорқыныш болмау керек сіздерде. Мен үйрене алмай қаламын, уақытым болмай қалады деп. Себебі біздің курсымыз онлайн. Мадина мұғалім, біздің мұғалім. Сабақтар өте қызықты және нәтижелі. Нұргүл. Рахмет. Рахмет үлкен. А, Нұргүл. Я, менің, шын мәнде, менің білім алушым. Үлкен рахмет сізге. Нұргүл де өте білімді, білім, өте пысық студенттеріміздің бірі, өйткені ол осы қызға қарап білсеңіздер болады. Өте пысық, еңбек қор, әрқашан тапсырмаларды орындайды және кітаптарын барлығын оқиды. Осы қыздан жақсы нәтиже күтуге болады. Молодец, Нұргүл. Сложно подчиненные слова сие причастным. Сложно вывернутыми словами сөйлесе аласыз ба, дейді. Қалай сөйлесе аласыз ба? А, сол тақырыпта ма? Сол тақырыпта сөйлеу керек ба сізге? Қазір прямой эфир бола ма, дейді. Я осы прямой эфиріміз. Сабақ қанша дейді? Сабағымыз жайлы толық ақпаратты біздің дайректке осы парақшада жазсаңыздар, менеджерлер сіздерге толық ақпарат беретін болады. Дайректке жазыңыздар. Өткен деңгейге байланысты өздері сіздерді не алатын болады, жіберетін болады топтарға. Тағы да сұрақтарыңыз болса, қойыңызға болады. Жоқ сондай сөздер. Түсінбедім. Бақытжан. А, сондай сөздер жайлы айтуымды сұрап жатсы ба? Түсінбедім. Жоқ сондай сөздермен сөйлесе аласыз ба деп. Иә, сөйлесе аламын. Продвинутые деньги жөнінде айтасыз ба? Продвинутые деньги жөнінде сіздерге толық ақпарат беретін болады біздің менеджерлер. Бірақ продвинутые деньги де қазір оның да арнайы методикасы бар. Ол жерде сабақ аптасына 6 рет болатын болады. 5 күн понедельник күндері
понедельден четверг күндеріне дейін өз арналы арнайы методикасы бар. Мысалы, кез келген бір тақырыптар қойылады. Мысалы, сабақтар тек орыс тілінде өтіледі. Пятница күні кез келген бір грамматикалық тақырып болады. Суббота күні фильмді талқылау. Төрт күн бойы арнайы дайындалған, именно орыс тілін дамытуға арналған тақырыптар болады. Аптасына 6 күн және 6 апта бойы болады. Бір жарым ай бойы сабақ болатын болады. Топта максимум 5-6 адам күнделікті сабақ болып отырады. Солай. Арнайы дайындалған методика бойынша тек видеомен жауап беретін боласыздар. Тапсырмаларды видеомен, аудиозаписпен орындайтын боласыздар. Продвинутый деньги дегеніміз, уже аты да айтып тұр, базовый курстан кейін ары қарай оқу. Сондықтан тек орысша болады сабақтар. Мысалы, кез келген тілде үйренген кезде начальный уровень болады, продвинутый уровень болады. Сондай кезде мен бүгінен бастап қатысып жатырмын. Сәттілік сізге. Біз 9-шы топ. Біздің бұл алғашқы сабағымыз. Яғни, бүгін прямоймен өтеме түсініксіз болып жатыр. Жоқ, бүгін прямой сабақ болып жатқан жоқ. Біз тек қана прямой эфирде отырмыз. Сабағыңыз өздеріңіздің топтарыңыздан болады. Я спрашиваю, у вас... Вы можете разговаривать сложно подчиненными словами, зе причастным оборотом, сложно вывернутыми словами. Можете разговаривать с сюжетом? Я могу, да, могу разговаривать. Хай Юринуке Булата. Нина Хай Юринуке Булата. Орыс тілін бе? Орыс тілін үйрену үшін біздің курсқа жазылуыңызға болады. Қатысу құны қанша? Қатысу құны жайлы өздеріңіздің деңгейлеріңізге байланысты менеджерлер сіздерді топтарға бөлетін болады. Және біздің дайректке жазсаңыздар, сіздерге өзі толық ақпарат беретін болады. Менеджерлер. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Эфирдің бітуіне аз уақыт қалыпты, сондықтан сұрақтарыңыз қоюға болады. Диктант жаздырамыз дейсіз ғойды. Диктант жаздырамыз. Сабақтама диктанттар жаздыратын боламыз.